Ассалому алейкум, құрмет көрермен, эфирде бас тақырып, студияда Ерболат Мұхамеджан. Бүгін біздің талқылайтын деп отырған тақырымыз күннің өзекті тақырымының бірі деуге болады. Себебі сондай цифрлар айтылып жатыр, сандық көрсеткіштер. Оның бірі мысалға Қазақстанда учаскерлік қызметкерлердің жалақысын кезең-кезеңмен 20%-ға дейін ұлғайту жоспарланып отыр екен. Бұл туралы үкіметтің отырысында Бертанов мырза айтқан болатын. Сонымен қатар 425 мың теңге берілейін деп отыр. Әрине, бір реттік көмек. Бұл бір реттік жәрдемақы жүкті әйелдердің барлығына берілмейді деп жатыр. Енді кімдерге берілетінін қазір соңғыда анықтайтын боламыз. Бүгін бізде студияда қонақта Алтыншаш Табулдина ханым, қош келдіңіз. Нұр Сұлтан қаласының 5-ші қалалық, номер 5-ші қалалық емханасының бас дәрігері, Нұр Сұлтан қаласының мәслихат депутаты. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Жақсы, Алтыншаш ханым, енді бірінші кезекте өзгерістер басталып жатыр екен, иә? Бертанов мырза біраз ұсыныстарын бүгін айтып кетті. Сонымен қандай өзгерістерді қалай қабылдап жатырсыздар? Қандай бағытта, мысалға, осы күнге дейінгі айтылып келе жатқан мәселелер қаншалықты шешіледі? Жалақының өскені дәрігерлерге қалай әсер етуі мүмкін? Бұл 20% деген қандай көрсеткіш? Мысалға менде сұрақ туындап отыр, бұл 20% деген, мысалы 100 мың жалақы деп айтатын болсақ, 20% бұның 20 мың теңге, мысалы. Иә, 20 мың. Бірақ біз мынау естіп жатырмыз, оклад дейміз ғой, бастапқы негізгі көрсеткіш. Соған қосылады, соған байланысты есептеледі деген сияқты бізде эксперттердің пікірі бар. Қаншалықты бұл сәйкес? Мен алғашқы медициналық көмек көрсету жағында жұмыс істегеннен кейін, әрине, бізге қазіргі жаңа келіп жатқан өзгерістерді өзіміз қарастырып жатырмыз. Біріншіден 20% учаскерлік дәрігерлерге беретін, оның жалақысын көтеретін деген, ол алғашқы ауруларды бақылау бағдарламасына арнайы беріліп жатқан. Ол біздің президентіміз, елбасымыз алдында айтып кеткен ауруларды бақылау бағдарламасын енгізген үшін учаскілік дәрігерлерге 20%-ға дейін көтеріледі деп. Ол бүгінгі күнде дәрігерлер алып жатыр, медбикелер алып жатыр, соны енгізген түрдегі. Ол, сіз жаңа айтып кеткендей, мысалы, дәрігердің жалақысы 100 мың теңге болса, 20 мың теңге қосылатын болады. Ол бүгіндікі белгілі. Солай қосылатын болып жатыр. Және тағы... Қалай қосылады 20%? Мысалға, қанша жалақы алып жатыр? Тура соған 20% қосыла ма? Жоқ әлде оның бастап қана? Қанша жалақы алып жатыр? Мысалы, категориясын учаскілік дәрігерлерге қосатын, ақшасын бәрін қосқанда жалақы өзінің сол общий суммасы болады ғой. Соның 20%-ын береді. Ол аурулардың бақылау жөніндегі бағдарламасын қосқан үшін дәрігерлерге. Ол сол ретінде беріледі. Және тағы біз өзіміз білеміз, бірінші июньнан бастап сол дәрігерлерге тағы низко оплачиваемый дейміз ғой, жалақылар төмен жалақыларға берілетін, оларда біз соған кіреміз, біздің дәрігерлер, учаскілік дәрігерлер кіреді. Ол басқа бағдарлама, ол көтергенде, сіз айтпақшы, ол должностной оклад дейміз ғой, 17 мың мысалы дәрігердің должностной, бастапқы 17 мыңға сосын коэффициент қосылады. Коэффициентті көбейтсек, мысалы, жаңадан бастап атқан дәрігерлердің жалақысы 48 мың теңге. Сол 48 мың теңгенің 20%-ы 30%-на дейін қосылады деп, сол сіз айтып отқаныңыз дұрыс, ол жалақыны көтеру негізі сол должностной окладқа қосылады. Мысалы, учаскілік дәрігерлікке қосылатын ақшасы, категорияға қосылатын ақшаға ол саналмайды. Мынау ауруларды бақылау жөніндегі бағдарлама бойынша оған барлық окладқа қосымша барлығын есептегенде 20% қосылып жатыр. Оны уже дәрігерлер алып жатыр. Қазіргі уақытта дәрігерлер, медбикелер алып жатыр. Енді мына бірінші маусымнан бастап жаңағы жалақысы төмен медициналық қызметкерлердің төлем ақысы артады. Ол жаңағы сіз айтқандай алғашқы негізгі ол көп емес. Мысалы, 30% болса, 10-15 мың теңге, әрине ол аздау болып. Өзіміз де ойлаймыз, ол көп көмегі. Ну, енді бастау бар негізінде. Но санау бойынша солай болады деп жатыр. Жалақыны
көтеру тәртібі қалай жүргізіледі? Мысалға ол қайдан алынады қаражат деген сияқты сұрақтар туындап жатыр. Мысалы, кейбір сұныстар бар, тарифтерді арқасында, мысалға, жалақыны көтеру сұныстары бар. Қазіргі уақытта министерствоның бізге өзімізге хабарлама жіберіп жатыр. Үкіметтен ақша бөлінді деп айтылды. Біздің президентіміздің да бағдарламасында айтылды. Сондықтан оған әделеп қаражат бөлінеді. Қалай болатын енді бірінші июньнен басталады ғой. Тағы да талқыланатын шығар, мүмкін тағы да қаралатын шығар, қаражаттың бөліміне қарайтын шығар. Біздікі бүгінгі уже қолымызға алып отырған ақшамыздың сол қазір барлық ақылаттан 20% алып отырмыз. Мысалы, дәргерлер 20 мың теңге, медбекелер 15 мың, 16 мың теңгелер бүгінгі күні қол қойып жіберіп жатырмыз дәргерлерге. Ол 100%. Мысалы, он қазіргі учетта тұрған өзі үш нозология дейміз, артериалдық гипертензия, қант диабеті, және жүрек аурулары, созбалы жүрек ауруларының мен ауырлатын пациенттарды учетқа қою, 10% сол пациенттармен келісім шарт жасайды. Емханамен сол пациенттар 10% енгізсе, сосын және тағы ол дәрігерлер мен медбекелерді біз міндетті түрде оқытсақ сол программа бойынша, сол бүгінгі күні сол барлық условияларды жасап келатқан дәрігерлеріміз емханаларда соларға беріліп жатыр ақша. Оны жай бере салмайды. Міндетті түрде сол программа бойынша пациенттарды 10%, биылғы жылы 10% енгізуіміз керек, келісім шарт жасауымыз керек, мобильдік қосымшаларды пациенттармен жүргізуіміз керек. Сол уақытта сол 20%-ды, но бүгінгі күні, мысалы, біздің поликлиникада барлық учаскілік дәрігерлер марттан бастап 100% алатын болып жатыр. Январь-февраль біз енгіздік пациенттарды, келісім шарт жасаттық 10% пациенттарларға. Ендігі 20-шы жылы 50% барлық учетта тұрған пациенттар 50% сондай келісім шарт, мобильдік қосымша қосып, дәрігерлер уже жұмыс істеу керек. Сонда сол жұмысты істегенде 50%-на сол қаншама көмек жақсарады, мысалы, қаншама көмекті дұрыстауға болады, медициналық көмек. Талжан шығам, сұрақ туындап отыр. Мысалға, дәрігердің дейікші, бір дәрігердің ең төменгі жалақысы, егер ол өзінің әлеуметтік пакетін реттеу үшін, мысалға, былай айтқан кезде, яғни кез келген өзінің қажеттілігін қамтамасыз ету үшін және уайымдамай дұрыс жұмыс істеу үшін дәрігердің ең төменгі жалақысы Қазақстанда сіздің ойыңызша практикалық дәрігер ретінде қанша болу керек, болу тиісті? Бүгінгі күнде бізге Астана бойынша 390 мың теңге болу керек деген жалақы. Вот сондай жалақы. Минимальный бүгінгі дәрігердің жалақысы 390 мың теңге болу керек деген бізге енді эксперттік пікірлер бар. Да, пікірлер. Я мен де бірінші жерде оқыдым, минимум 300 мың теңге қолға алатын болу керек. 300 мың да, сол 300 мың 90 теңге былай шығарғанда. Енді средний по экономике дейміз, ол 280 мың теңге Астана бойынша мысалы. Сол одан асып кету керек. 1,5% болу керек одан асып. Сол сондай жалақы болса, мысалы, астаналық енді әр регионда түрлі болады. Біз Астана өте қымбат қала болғаннан кейін, енді дәрігерлердің көбінде баспаналары да болмайды. Сондықтан сондай жалақы болса, әрине өте жақсы болушы еді. Өкінішке орай бүгінгі күнде біздің Астана қала бойынша средний заработная плата дейміз ғой, 140 мыңнан аспай тұр. Аспай тұр, ә? Аспай тұр. Әрине оны бірден көтеру үшін қаражат бөліну керек. Жоқ, ол мен сізден сұрам келіп отырған осының, бізден қазір бюджеттен бөлініп отыр тікелей, дұрыс па? Методика түсінікті, бюджеттен тікелей қаражат бөлінеді, сол басқа методикалары бар ма қаражатты көбейтудің? Әрине, менеджмент дейді ғой, медицинский өзі организациялардың бәрінде бас дәрігер бар. Мысалға ойыңызды бөлейін, мысалға жеке меншік емханалар бар, сонымен қатар мемлекеттік, екеуінің салыстырмалы түрде
жалақысы қазір бір деңгейде ме? Жалақысы, мысалы, частный дейміз ғой, жеке меншікті, оларда сондай асып кеткен деп айта алмаймын. Бірақ неге адамдардың көбісі солардың сапасы жоғары деп жатады мысалы? Мысалы, гарантированный объем дейміз ғой, сол көмекті көрсетіп атқан жеке меншікті медициналық орталықтар қазіргі күнде сол бюджеттің ақшасына дәрігерлеріне ақша төлейді ғой. Олардыкі бізбен бірдей. А мысалы, жеке меншікті, бірақ олар тарифқа қарамайды, өздері бөлек адамдарға, мысалы, көмекті көрсетіп атса, адам өзі төлеген ақшасына. Әрине, олардың жалақысы басқаша. Но гарантированный объем дейміз, оны көрсетіп атқан бүгінде біріншіден көп емес. Ол, сақтандыру полисы бар. Да, бүгінде Астана қаласында 10-14% дейін ғана сол біздің қазір населенияға гарантированный объемді көмек көрсетіп атқан 14%-дан аспай тұр жыл сайын. Кіріп жатыр, жаңа жеке меншікті организациялар ақырындап кіріп жатыр. Неге десеңіз, бүгінгі бөліп жатқан тариф аздау. Оған 70-тен астам 80%-ға дейін барып қалады берілген қаражаттың жалақыға бөлінеді. Сонда соның өзінде жалақыға 70-тен 80%-ға дейін бөлінген қаражаттың жалақыға кетіп атса, соның өзіне жалақыны көтере алмай отыр. Сонда 140-тан аспайды. Сонда былай қарағанда оны 390 мың теңге жасау үшін барлық қаражатты соған берсең да, мысалы, емхана болсын, енді организацияларға медикамент алу керек, оның зданияның өзінің көп деген енді басқа да нәрселер бар. Қаншалықты енді сіз кіші қызметтен бастадыңыз ғой, бас дәрігер болғанға дейін, дұрыс па? Учаскелік дәрігер болып. Жұмыстары өте қиын енді, шын айту керек дәрігерлердің. Ол біз бәріміз сынай бергеннен еш нәрсе шықпайды, менің ойымша, дәрігерлердің жұмысы. Бірақ менде сұрақты онда айтам, мысалы, дәрігер мен көп жағдайда көрем, мысалы, өзім барған кезінде, мен қазір мысалға жеке меншік емханада тіркеудемін. Бірақ мемлекеттік емханаға бұрын барған кезде дәрігер, мен түске дейін ғана боламын, түстен кейін мен ана емханада боламын, соған келіңіз дейді. Мен қандай емханада, осындай жеке меншік емханада, а неге деген кезде мен сол жақта да жұмыс істеймін дейді. Сосын кейін ойландым, неге деген кезде, сәйкесінше жаңағы сіз айтып отырған 140 мың теңге оған жетпейді өмір сүруіне, отбасын асырауға жетпейді, ол сәйкесінше ан жақтағы 200 мың теңгеге қосымша жұмыс істейді. Логикалық тұрғыда, енді қараңыз, сосын кейін сіз басқарып отырған мемлекеттік емхананың дәрігерлеріне сын келтіре бастайды. Түстен кейін барам, жоқ, ол ана жақта жүреді, сол жаққа шақырады, ол жақта ол ақылы деген сияқты, осындай сын ескертпелер кете бастайды. Яғни біз проблеманы қолдан жасап отырмыз ғой сәйкесінше. Дұрыс айтасыз. Қаншалықты бұл мәселені айттыңыздар сіздер? Мысалы, сіз депутатсыз, да? Мәслихат депутатсыз. Сіз мысалы қалалық осы бюджеттен бөлуіне мүмкіндігінше ықпал білдіре аласыз. Қалалық бюджеттің қарастырылуына тікелей өзіңіз ықпал білдіре аласыз. Әсіресе осы дәрігерлік салаға келісесіз. Дұрыс айтасыз. Біз Астана қаласылық депутаттары медицина жағына көмек көрсету үшін бірнеше рет ұсыныстар болды. Әсіресе мысалы, енді баспана дейді ғой. Баспана. Біздің қазіргі күнді дәрігерлеріміз, медбикелеріміз 70-80% үйлері жоқ. Барлығы көбіне кредитте, не болмаса квартирларды енді төлеп жатыр. Ашығын айту керек. Сондықтан біздің айтуымыз бойынша енді қазір бюджеттен республиканский бюджет дейміз, да? Мысалы, қаражатты бөліп жатыр, гарантированный объемға ақша бөлініп жатыр. Акиматтың бюджеті қайтадан оның үстіне, сол берілген ақшаға қайтадан үстіне беруге ондай болмайды дейді. Негесең двойное финансирование болады. Бюджет республиканский бөлінді, оған беруге болмайды дейді. Заң бойынша. Мысалы, біздің... Заңды өзгертудің қандай проблемасы? Заңды өзгерту үшін, ол үшін постановление правительства керек. Ол үшін міндетті түрде мемлекет қолдау керек ондай. Жоқ, енді проблема шығып тұр ғой. Бізде проблема бар ғой. Оны айттық, дұрыс айтасыз. Біз басқа жағынан предложение жасадық. Жақсы, мысалы, акиматтың бюджетінен енді именно оказание помощиға двойное финансирование болмау үшін, екі жерден бермеу үшін. Жақсы, онда баспанаға көмек жасау керек, мысалы, ақша бөліну керек деп. Бірнеше рет ұсыныс жасап жатырмыз, сондықтан қазіргі шешім бар.
Ол өте жақсы бізге көмек жасалатыр. Акиматтан біздің Астанада былтыр өз емханамнан бұл уже 12 адам өтіп тұр. 1 миллион тенге берет, 1 миллион тенге оны безвозвратный дейміз, қайтарып бермейді оны. Дәргеріміз миллион тенге берілет, 20%. Миллион тенге өзінде минимум болу керек, шотта Жилстрой Сбербанкта. Ол, мысалы, 10 миллион тенгелік үй, бір комнаталы үй, сол 20% деп санаймыз. 10 миллион тенгеге болса, қалғанын кредит қас өзінің, енді санап береді ғой, жасына байланысты да. Соны кредитті алуға болады. Той, қазіргі уақытта сондай жағдай жасалды. Ол жағдай өте бүгінгі күні көмек көрсетеді. Проблемалар кешіп жатыр. Бір мың адамға, оның ішінде дәрігерлер бар, медицинский работники дейді, басқа мамандарлыға берілмейді. Медицинский работники, біз мұғалімдер дейміз, және біздің полиция. Сол мың купон, мысал, миллион тенгеден. Сол шешімге келіп отыр. Өте көмек жақсы болады деп ойлаймын, әрине. Және тағы үкімет бойынша бүгінгі күні айтып отырмыз, аз да болсын қосылып жатыр. Мына 20%. Сол 20%-ды бүгінше асығып отырмыз. Енді берілген ақша бар ғой. Анау жай берілмейді. Мына ауруларды сол бағдарламасын жасау. Соны бүгінгі күні жасап жасым. Әрине ол жаңа форматтық жұмыс. Біздің алғашқы медициналық көмегіне ол тағы бір вызов дейміз ғой. Сондықтан сіз айтасыз, жұмыстар, дәрігерлердің жұмысы бүгінгі күні көбі, енді біздің пациенттер айтып отырады, көмегі өзіңіз білесіз, көп деген жалобы болады, да, өсіністер болады, дәрігерге келсең дұрыс қарамайды, уақытын көңілін бөле алмайды. Біз осы енді сондай жұмыстарды, енді ол жаңа формат дейміз ғой, оған тоже бізге уақыт керек. Дәрігерлерді оқытып отырмыз бір жағынан жаңа форматтық жұмыс енгізіліп жатыр. Сол әрине цифровизация дейміз. Бүгінгі күні айтты ғой, осы цифровизация медицина. Мысалы, өз ауруханаңызда қалай проблеманы шешіп жатыр? Осындай сын ескертпелер де реалды. Мысалы, өзіңіз айтып отырсыз, яғни сын ескертпелер, шағымдар бар, ә, мысалы. Егер де біз анау жалпы кезет дегенді ашсақ, автомат түрде дәрігерлерге көптеген шағымдар түсіп жатады. Сол шағымдарды, мысалы, біз оны білеміз қандай проблема бар екенін. Әрине, ол біріншіден Астанада сондай проблема бар. Барлық жерде де бар. Біздің министр Біртанов айтып кетті ғой да, былтыр дәрігерлердің жұмысын жақсарту үшін, олардың көмегін енді қалай айтуға болады, жақындату үшін, адамдарға көңілінен шығу үшін жаңа учаскалік дәрігерлерге участок ашты. Былтырлар 2500-нан асып кететін дәрігердің участогындағы пациенттарды. Биылғы жылы Астана бойынша 1900. Бір дәрігерге 2500-нан асып кететін. Биылғы тұрым жаңа участок ашылғаннан кейін 1900 участокте адам бар. Әрине, дәрігерлердің көзі ашылды, пациенттарымыз отзыв бар уже. Положительный дейміз, да? Қағаздық мәселені қалай шеш жатырсыздар? Мысалы, біз адамдар барған кезде айтады, қағаздан басын алмай отырады дәрігерді. Басын алмай отырады деп айтады, дұрыс айтасыз. Расында да, бүгінгі күні бәріне белгілі учаскелік дәрігерге жыл сайын біз көп нәрсені басына үйіп жатырмыз. Бірақ тағы министерстваның бүгінгі шешімі бойынша сол учаскалы разукрупняйтет, үлкейтет, көбейтет. Мысалы, қазіргі күні 1900 болып тұр Астанада да, былтыр 2500-нан асып кететін, 20-шы жылы 1700. Дәрігерде адамы аздау болса, көңіл бөлуі дұрыс болады. Дұрыс қой? Очерет аздаяды. Сондықтан дәрігерлердің өздері айтып отыр, кішкене жеңілдене бастады. Бірақ та бірден бүгінгі күні бәрі жақсы болды деп айтуға болмайды. Неге десеңіздер, дәрігердің адамға көңілін дұрыс бөлу үшін көп себеп бар. Ол біріншіден медбикелеріміз. Укомплектация дейді. Бүгінгі күні, мысалы, біздің министерстваның Елжан Амантайчы айтты ғой, мың учаскелік дәрігерлер жетіспейді. Бұлай санағанда, мың деп образын айтсақ, 2000 адам болса онда да, 2 миллион адамда дәрігер жоқ. Бірақ оны дәрігер жоқ деп, ешкім көмек көрсетпей отқан жоқ қой. Басқа дәрігерлер сол жұмысты бөліп алып отыр. Яғни жүктемесі артып отыр. Сондықтан бүгін бірден біздің емханаларда дәрігерлердің бәрінде 1900 бәрі жақсы деп айтуға әлі ертерек деп ойлаймын.
Окей, мысалы қараңыз, енді сол жүктемеге байланысты жалақы төлене ме әлде қалай? Әрине, төленеді. Басқа участок. Ертең мысалы жүктемесі азайса, жалақысы азайып кетеді ме әлде қалай? Сол жалақы қала ма? Өзінің участогында алады. Дәрігерлер бар, өз участогында істейтін, басқа дәрігерлер өзінікіне істейді, және қосымша басқа участокта істейді. Олар өте қиын жұмысы. Онда опытный дәрігерлерді қоямыз. Сол жетпегендіктен бүгін мына дәрігер қабылдайды, ертеңгіні ана дәрігер қабылдайды. Ол вынужденный мера дейміз ғой, сондайлар бар. Әрине, біз оны бәрден дұрыс болып кетті деп айтуға болмайды. Бізде Қазақстанда жалпы медициналық жоғарғы оқу орындары енді бар. Бар. Аз емес, кәдімгідей бар. Астана болсын, Семей болсын, тіпті Қарағанды қателеспесем, Алматыда өз бірнеше, тіпті региондардың өздерінде бар, колледждер бар мысалға. Проблема неде? Сонда кадрлар расымен жетіспейді ма, жоқ әлде сапалы кадрлар жетіспейді ма? Неде проблема? Негізі сапалы да кадрдан бұрын алғашқы көмек көрсетуге негізі дәрігер бару үшін бұның жұмысы өте ауыр дейміз. Ол участокқа барады, социальный несін қарайды. Олар ақшасы аз болған соң келмейді ғой негізі. Және тағы бүкіл дүние жүзінде участкілік дәрігерлер басқа дәрігерлерге қарағанда дәрігердің жалақысы көп. Бізде өкінішке орай басқаша. Жұмысы ауырлау. Жұмысы ауыр, бірақ жалақысы. Бірақ жалақысы аздау. Сондықтан бүгінгі күні енді қазіргі істеп атқаны именно амбулаторный учаскелік дәрігерге жалақысын көбейтті. Мынаны енгізсе, осы именно осы үш нозология бойынша дұрыс енгізіп, қарым-қатынас пациентпен дұрыс болса, учеті дұрыс болса, биылғы тұры 10%, например, да, қант диабеті, артериалдық гипертензия. Стандарт бойынша бір дәрігерде қанша науқас болу керек? 1900 деп отырмыз. 1900 болу керек стандарт бойынша? Да, 1900. Бүгінгі күні 1900, но стандарт бойынша 1700 болу керек. 1700 болу керек стандарт бойынша? Былтыр 2500 болғанда 1900-ға дейін жеткізілді. Оны бірден 1500-де істеуге болады. Мысалы, Европа қалаларында 1200 да бар, 900 да бар, но бірақ тағы дәрігер қайдан келе қояды. Сондықтан постепенно оны дәрігерлерді участокта ашқанмен дәрігер болмаса, оның қандай пайдасы бар? Мысалы. Сондықтан бүгінгі күні оны енді бір күнде жасалатын нәрсе емес, биылғы жасап атқан шараларға өзіміздің енді үмітіміз бар, укомплектация дейміз, сол дұрыстанама деп. Бірақ тағы қазіргі айтып отқан жалақымыз деп отырмыз ғой, 390 мың теңге болса, әрине учаскелік дәрігер 390 мың теңге болса, қаптап кетуші еді. Келуші еді. Біз мысалы анализ жасап көрдік өзіміздің. Яғни проблема кадрдың сапасында емес. Сапасында емес. Сапасыны негізінде бүгінгі қазіргі бітіріп жатқан университеттің мамандары келіп жатқан сапасын. Әрине, біз практикаға үйретін кіреміз, но негізі өте жақсы дәрігерлер шығып атыр. Бірақ тағы тұрақты көп жұмыс істей алмайды. Ауырлау, жалақысы аздау. Сондықтан бізде дәрігерлер бар, мысалы, сіз өзіңіз айттыңыз ғой, жекеменшікке кетеді деп. Бізде қаншама нагрузкамен істейді. Сосын тағы да дополнительный нагрузка алады, ол өте қиындау. Өте қиын, иә. Онда енді бізде келесі бір тақырып, енді соңғы бізде 2 минут қалды, бірақ сонда сұрап кетуге тура келіп отыр, 425 мың теңге. Тақырыпты ауыстырсаңыздар өтініш. Кімге беріледі сонымен 425 мың теңге? Мысалы, Бертанов айтты, 425 мың теңге беріледі, бірақ бәріне бірдей берілмейді. Жүкті әйелдерге 425 мың теңге, бірақ бәріне бірдей төленбейді. 12 апта болған жүкті әйелдер уақытында, 12 апта жүкті әйелдер, 12 апта жүкті өткеннен кейін. Сол уақытқа дейін, уақытында барлығына бірдей беріледі, барлығына беріледі, егер де ол уақытында 12 аптаға дейін болса 425 мың теңге? Иә. Мына жерде былай келтірді ғой бүгін, мысалға әлеуметтік аз қамтылған отбасы санатына тіркелген келіншектердің ғана алуына мүмкіндігі бар екен. 500 мың теңгені. Қазіргі күні енді бұл новый программа ғой, әлі де бізге анықтама беріледі. Бірақ тағы бұның бізге көмегі қандай? Бізге алғашқы медициналық көмек көрсету дәрігерлеріне медицинаға көмегі тиімді болады деп өзіміз енді айтып отырмыз ғой соң бар шешімге. Уақытында келіп тұрады. Ол мотивация ғой. Иә, мотивация. Және тағы дәрігерге келіп уақытында, яғни баланың сау болуына келіп, оны мысалы қазіргі күнде
дәрігерлер, медбикелер жүгіріп енді рас қой, мынаған кел, анаған кел, оны уговаривать етеді, кейбіреулер келеді. Сана сезімі жақсы болғаны, кейбірлер келмей кетеді. Сондықтан көп деген, енді өзіңіз білесіз ғой, материнская смертность дейміз, ананың өлімі қазіргі күнде қиындап баратыр да. Әсіресе әлеуметтік жағдайлары төмен. Сондықтан бұл да, мотивация бойынша беріліп отыр. Оның ішінде қандай индикатор қоятын, дәрігерге қанша рет келу керек, қай уақытта қою керек, оны қандай документ біз беруіміз керек, мысалы алғашқы медициналық көмек көрсету айтады ғой, мына кісіге беруге болады деп. Оның бәрінің шешімі шығады. Негізі әлеуметтік жағдайлары төмен адамдардың көбі солай, сол кешірек келетін солар. Келмей қалатыны. Мысалы, бізде Астана қаласы бойынша сондай проблема болып қалды. Былтыр жүкті әйел баланы туар кезінде бірақ келді. Сонда көмек көрсету жағдайы өте қиын болып кетті. Сондықтан сол мотивация ретінде 420 теңге көп болмайды деп ойлаймын. Түсінікті. Түсінікті, алтын жарыс ханым, көп рахмет. Бірақ мен WhatsApp-тағы бір ақпаратты оқымай кетпесем болмайды. Тараздан медицина қызметкер жазып отыр. Өткен жылы 30% қосылады дегенде 20% ғана қосқан. 20% дегені болмайтын бір 7000 теңге. Мысалы, менің айлығым 47000 теңге болған, қосқандары 20% енді алатыным 54000 теңге. Бұл менің қай күніме жетеді дейді. Бұл енді реалды шындық, сіздің әріптесіңізді жазып отыр, сондықтан үкіметтің бұл мәселеге қатты мән беруі қажет деп есептейміз, және жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Жұмыстарыңыз, еңбектеріңіз өте зор, сондықтан жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, бүгін біздің талқылаған тақырыбымыз бұл медициналық, яғни біздің салада қандай өзгерістер болып жатыр, осы күнге дейінгі айтылып келе жатқан мәселелер қаншалықты шешілді, және дәрігердің жүктемесі азайды ма, еңбекақысы көтерілді ма, 425 мың теңгені кімдер алады деген тақырыпты талқыладық. Ертеңге дейін сәттілік, күзің бірге болсын.